Саламатсыздар ма? Таро картасынан кезекті кеңес. Жалпы тароның кеңестерінде мезгіл болмайды. Бұдан 3 ай бұрын немесе 6 ай бұрын шығыпты деп ойламаңыз. Кез келген тароның кеңесі сіз бірінші рет қараған уақыттан бастап әсер етеді. Одан кейін тароның кеңестері барлық адамдарға бірдей сәйкес келе бермейді. Бұл жалпылама кеңес, ал кеңістікте қаншама адам бар, соны есте сақтаңыз. Енді кеңестерді бастап тыңдаған кезде сіздің өміріңізде болып жатқан оқиғаларға, жағдайларға сәйкес келе ме? Егер сәйкес келіп жатса, әрине әрі қарай сізге арналғаны тыңдай беруге болады. Ал сәйкес келмесе, тыңдап уақытыңызды алып қажет жоқ. Бірақ жеке сұрақтарыңызбен маған хабарласуыңызға болады. Тародан жеке кеңес алуға болады. Төменде өзімнің не көмекшімнің телефон нөмірлері жазылған. Осы Инстаграмада, YouTube арнамның да сілтемелері жазылған, көрсетілген. Міндетті түрде тіркеліп кетіңіздер. Біздің тародан сұрайтын сұрағымыз, қандай өзгерістерге бетбұрыс болады? Осы бір сұраққа жауап алайық. Таро картасын сіздерге айтпағы көп сияқты. Мен 3 карта алам деп 5 карта алып қойыппын. Мынадай 5 карта шығарылды. Сізге мен бір-бірлеп мәнін айтып бастаймын. Қазір уақытта сіз тұрып жатқан жеріңізден басқа жаққа кетуге шешім қабылдадыңыз, немесе қабылдайсыз. Бұл адамның басқа пәтерге көшуі, басқа жұмысқа ауысуы, басқа қалаға көшуі, тіпті жұмысты кеңсесін екінші бір басқа жерге кеңсеге ауыстыруы, немесе басқа жаққа оқуға кетуі де болуы мүмкін. Өйткені сіз қазіргі ортаңыз, адамдар, қоғам сізді мүлде қызықтырмайды деп тұрсыз. Өзіме қажет бар тәжірибемді мен жинадым, енді бұл жерден кетіп, бұдан да жоғары мен мүмкіндіктерді алғым келеді дейсіз. Яғни бұл адамның жаңа жерден жаңа өмір бастаймын деп бел байлауы. Келесі аға аркан бейбітшілік, әлем деп айтса да болады. Бұл адамның өмірде келесі деңгейге, келесі бір кезеңіне өтуі. Қазіргі өткен кезеңнен сіз сабақ алдыңыз. Енді алға қарай жылжисыз. Алдағы уақытта сіз барлық білім, күш қабілетіңізді арқылы өзіңізді айналаңызға, әлемге, ғаламға көрсету сізді күтіп тұр. Бұл ғалам картасы болғандықтан кеңею мен кеңістіктің картасы. Онда сіз сол өзіңіздің айналысатын кәсібіңізді, біліңізді, жалпы жұмысыңызды ғаламтормен байланысты қылсаңыз, сізді байланыстыра алсаңыз, сізді өте бір өркендеу күтіп тұр деп айтуға болады. Келесі аға аркан арба. Бұл қозғалыс пен жетістіктің картасы. Таңдаған жолыңызда, әсіресе мансаптық өсуді таңдаған адамға үлкен жетістіктерге жете алатындығын көрсетеді. Бірақ жетістікке жету үшін сіз бойдағы барлық білім, күш, қабілетіңіздің барлығын біріктіруіңіз керек. Және біріктірумен бірге сізге алға қарай жылжу үшін белсенді қозғалыс керек. Бұл карта арба, яғни колеса, ол дөңгелегімен алға жылжиды. Олай болса, сіз де сол дөңгелектей сырғанап тек қозғала беру керексіз. Мүмкін сіздің шын мәнінде жұмысыңыз көлікпен, жиі сапарларға шығумен, немесе көлік салондарымен байланысты болуы да мүмкін. Бірақ қай жерде болмасын, диванда жатып алып,
күтуге болмайды. Ақша да нәтиже де өздігінен келмейді, сондықтан сізге ерінбей еңбек ету қажет деп бұл карта көрсетіп тұр. Келесі аға аркан император. Байқап отырсаңыз, сізге осы үшінші аға аркан шығып тұр. Яғни сіздің аға аркандар таро картасында өміріңіздегі бір маңызды мәселелерді сізге жеткізгісі келеді деген сөз. Бұл күнделікті мәселелер емес, өмір өзгерістерімен байланысты, яғни бір кезеңнен өтіп екінші кезеңге жетудегі сіздің бағыттарыңызды көрсететін бір маңызды мәселелерді көрсеткісі келіп тұр. Бұл карта адамның мақсатына жетіп лайықты тағына отыруы. Картада өзіне сенімді, қаржысы берік, бір жұмыспен тәртіпті бақылайтын, қолында бір үстемдік бар, қатты, мүмкін қатал ер адамның бейнесін көріп отырмыз, бірақ бұл әділ адам. Қолында бір үстемдік бар. Мүмкін сіздің жолыңызда кездесетін бастығыңыз, серіктесіңіз болар. Немесе сіздің бастап жатқан жаңағы кәсібіңіз жанұя бизнесімен байланысты да болуы мүмкін ғой. Онда сол жұмысыңызды бақылайтын әкеңіз, ағаңыз да болуы мүмкін. Енді кейде ол лауазымды органда жұмыс жасайтын, тексеру органдарында, салық органдарында, немесе құқық қорғау органдарында жұмыс жасайтын адамдарды да кейде көрсетуге болады. Дегенменен маңызды емес, дәлдігі маңызды емес. Әйел адамға бұл өзінің діттеген мақсатына жетуде көмектесе алатын, тіпті қажет десеңіз қорған бола алатын осындай император жолығуы мүмкін. Тіпті бұл сіздің өзіңіздің алдағы уақытта лауазымға ие болып, осындай мақсатыңыздың орындалып, өз ойлаған мақсатыңызға жетуіңіз, лауазымға ие болуыңызда болуы мүмкін. Сіздің өзіңіздің де жетістігіңіз болуы мүмкін. Себебі жаңа айтып өткен арба картасы осы император картасымен қосқан кезде бұл бір карьерада, әсіресе мансаптық өсуде жақсы жетістіктерге жеткізетін керемет карта жұп болып көрінеді. Келесі қаншайым. Мүмкін сіз өзіңіз боларсыз. Бұл қаншайымның жұлдыз белгілері тоқты, арыстан немесе мерген болуы мүмкін. Бірақ маңызды емес, себебі таро арқылы жоғарғы күштердің көзімен біз әйел адам, ер адам немесе жаңа жұлдыз белгілерімізге бөлінуіміз дәл емес. Біздің тек қана энергиямызды дәл көре аламыз. Бұл адамның бойында жаңағы жоғарыда айтқан мүмкіндіктерге жете алатын ең бірінші түйсік, сезімталдық, яғни интуициясы жақсы дамыған. Одан кейін адамдармен араласа алатын бір тартымдылық, әдемілік бар, білім бар, ақыл бар, күш бар. Жаңа жоғарыда атаған жұлдыз белгілерінің энергиясын басқару элементі от болғандықтан, сіздің бойыңызда ең бастысы сол оттай жанған жігер бар. Жігер бар жерде, күш бар жерде, әрине сіз мақсаттарыңызға дайынсыз деген сөз. Мінекей 5 картаның мәнін мен сізге оқып бердім. Жалпы карталардың түбінде ең соңғы карта не айтады, соны мен айтып өтетінмін. Тоқтап, әдетте бұл күрес пен қорғаныс картасы. Енді кез келген бастамада адамның жолында қиындықтар, кедергілер кездесуі әбден мүмкін ғой. Сізге сондай бір жағымсыз оқиғалар кездесіп жатса, күресе біліңіз. Тіпті қажет десеңіз қорғана біліңіз, өзіңізді қорғай біліңіз деп бұл карта сізге кеңес айтады. Мына картаға қарағанда сіз сондай кез келген кедергілерге тіпті дайын тұрсыз. Өйткені жолыңыздағы кедергілерді аршып, тазартып, алға ұмтылып тұрсыз. Бұл енді кез келген бастамада әрине адамдардың бір қобалжуы болады, іштей дағдарыстар болады. Сондай
дағдарыстармен күрес болуы да мүмкін, бұл сіздің бойыңыздағы, дегенменен сіз бәрін жеңе аласыз. Енді қорытындыласақ, сіз жаңа жерден жаңа өмір бастағыңыз келсе, ғалам сізді қолдап тұр. Өзіңіздің еңбегіңіздің арқасында жетістіктерге жете аласыз, және өзіңіздің орныңызды ойып тұрып аласыз деп айтқым келеді. Таро картасы жалпы біздерге сенімділік пен батыл әрекеттерге баруға дұрыс бағыт береді. Қазірде сізге осындай қандай өзгерістерге бетбұрыс болатынын бізге суреттеп берді. Суретші түрлі түсті бояулар арқылы өрнектеп, бір әдемі суреттің туындысын жасап шығарады ғой. Біз де әдемі сурет сала алмасақ та, сол өзіміздің өміріміздің әр кезеңін жақсарту тароның көмегімен кейде арасында, бірақ барлық уақытта өзіміздің қолымызда екенін ұмытпайық. Осыменен сізге қысқаша тародан мен кеңесімді айттым. Еңбегімді бағалап, жүрек басып, ұнаса лебіз пікірлер жазып қалдырып кетіңіздер. Бұл менің шығармашылығыма қолдау болады. Осындай тароның кеңестерін тегін және көп шығаруыма көмек береді. Тыңдағандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.